Пришахтинскіде жылу мен қамту сапасы артты. Жазда қомақты қаржыға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, бүгінде құбырларды қамтау жұмыстары атқарылуда. Жылуда ысырап етпеу жолында атқарылған істердің игілігін тұрғындар ағымдағы жылу маусымында сезініп үлгерді. Толығырақ тілші тарқатсын. Биыл жылы Пришахтинск ауданында жөндеу жұмыстары жүргізілген. Бұл құбыр жүйесін ауданның күретамыры деп атаса болады. Себебі аталмыш құбырға бірнеше шағын аудандар мен көшелер қосылған. Аталмыш жұмыстар аяқталған соң Зеленский және Методическая көшелер, сондай-ақ 21-ші ықшам ауданының жылумен қамту сапасы артты. Теплотранс Қарағанды жауапкерлік шектеулі серіктестігінің эксплуатациялық аудан басшысының сөзінше, бүгінде жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін ауданда ақаулар орын алу көрсеткіші жоқтың қасы, сонымен қатар жылудың градусының төмендеуі де едәуір азайған. Хорошо наладилась гидравлика. Нақты өзгерістер көп, атап айтсақ, гидравликалық режим жақсарды. Біз құбыр жүйесін ауыстырып қана қоймай, оның диаметрінің көлемін ұлғайттық. Соның нәтижесінде келіп жететін судың көлемі де артты. Сапа тұрғысына келетін болсақ, құбырдың тозуы 0%. Ақаулар орын алып жатқан жоқ. Соның нәтижесінде тұрғындарды жылумен қамтамасыз ету сапасы едәуір жақсарды. Жазда атқарылған жұмыстың игілігін ағымдағы жылу маусымында көріп жатырмыз. Аталмыш жөндеу жұмыстары Шахтерский елді мекенін орталықтандырылған жылу жүйесіне қосуға мүмкіндік береді. Бүгінгі күні жылу жүйесі диаметрі ұлғайтылып, құбырлар кентке дейін жеткізіліп тұр. Оған қоса арнайы сорғы станциясы да салынып тұр. Енді тек тұрғындар келесі жылу маусымына дейін үйлердегі жылу жүйесін мемлекеттік бағдарлама аясында жөндеуден өткізіп, 100%-лық дайындық актісін алулары тиіс. Яғни көп жылдан бері күрмеуі ағытылмаған мәселе жақын уақытта шешімін таппақ. Предусмотрена теперь возможность. Бүгінгі күні Шахтерский кентін орталықтандырылған жылу жүйесіне қосу мүмкіндігі туды. Оған сорғы станциясы да, құбыр жүйесі де дайын. Оған осы күрделі жөндеу жұмыстарының септігі орасан көп дейді. Оған қоса биылғы жылы Пришахтинскте құбырларды орау жұмыстары жүргізілуде. Мұнда адамдар қаптаманы қолды етпеу үшін жылуды жақсы сақтайтын, бірақ күнделікті тұрмыста қолданысқа жарамайтын материалдар қолданылуда. Жылу оқшаулау мәселесі бүгінгі күні қала бойынша өзекті болып табылады. Пришахтинскіде құбырлар оралуда. Бұрынғы уақытта темір қаптаманы әлеуметтік жауапкершілігі аз адамдар қолды ететін. Бүгінгі күні тұрмыста пайдаға аспайтын металл қабылдау пункттері қабылдамайтын ППУ материалдармен қапталуда. Бұл жұмыстар жылу градусын жоғалту көрсеткішін едәуір азайтыпты. Аян Алматұлы, Серік Тоғаев, Наталья Зайцева, 5-арна.